Басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Ауа райының қолайсыздығынан республикалық маңызы бар жолдардың 14 учаскесінде көлік қозғалысына шектеу қойылды. Атап айтқанда Нұр-Сұлтан, Павлодар, Өскемен, Шемонаиха, Ресей Федерациясы шекарасы, Алматы, Өскемен, Қызылорда, Павлодар және Екатеринбург, Алматы тас жолының жекелеген бөліктері жабылды. Қазавтожол компаниясы таратқан мәліметке сай, жол тазалауға 831 техника жұмылдырылған. Жолдардағы жағдайды 14.03 қысқа нөміріне хабарласып білуге болады. Түркиядағы жер сілкінісінен 20 адам қаза тауып, 500-ден астам тұрғын жарақат алды. 6.8 балдық зілзала Элезых провинциясында тіркелді. Бұл туралы елдегі меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат хабарлайды. Дүмпудің қатты болған соншалық шекаралас үш бірдей аймақта ауындаған ғимарат жермен жексен болды. Үйінділер астында 30-дан астам кісінің қалып қою мүмкін деген болжам бар. Жер асты дүмпулері көрші Сирия, Ливан мен Иранда сезілген. Қазір апат болған жерде құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Қытайда тіркелген коронавирустың жаңа түрі күн өткен сайын белең алып барады. Соңғы мәліметке сәйкес әлем бойынша аталған дертке 1300-дей азамат шалдыққан. Оның 200-ден астамы ауыр халде жатыр екен. Бұған қоса жұқпалы індеттен 41 адам бақилық болды. Жалпы бүгінге дейін Қытайда дендеген дерт Таиланд, Гонконг, Оңтүстік Корея, Вьетнам, Сингапур, Непал және Франция елдерінде тіркелді. Ал ақшта қауіпті вирусты осымен екінші адамның жұқтырғаны белгілі болды. Ол Чикагода тұратын 60 жастағы оны дәрігерлердің сөзінше науқа 90 айында Қытай еліне саяхаттаған. Кейін елге оралған соң ол өзін жайсыз сезіне бастапты. Қазір егде жастағы науқас мамандардың жіті бақылауында. Еске сала кетейік, Америкада алғаш рет бұл індетті жұқтыру дерегі 21 қаңтарда тіркелген болатын. Коронавирус дерті өршіген Қытайдан елімізге келетін азаматтар қатаң тексерлет. Алматы әуежайында құтқарушыларға санитарлық дәрігерлер мен экипаж мүшелеріне қауіпті вирус анықталған жағдайда қалай әрекет етуіне арналған оқу-жаттығу шаралары өтті. Жалпы Қытайдан Алматыға әр апта сайын 18 әуе кемесі ұшып келеді. Әзірге ауруды жұқтырған ешкім анықталған жоқ, дегенмен сақтықта қарлық жоқ. Оқу-жаттығу сценарийіне сәйкес Қытай Халық Республикасының Ухан аймағынан елімізге келген қытайлық азаматтан коронавирус белгілері білінген. Бұл жөнінде экипаж командирі шұғыл хабарлайды. Бортсерік ауруға шалдыққан адам туралы дереу хабарлаған соң науқасты тез арада оқшаулап, қауіпсіздік шараларын іске асыруға жет. Ұшақта онымен қарым-қатынаста болғандар да оқшаулануы тиіс. Осындай капсулалар мен Алматыдағы барлық жедел жәрдем станциялары жабдықталған. Онда ауаны тазартатын автономдық жүйе бар. Соның көмегімен науқас әуежайдан жұқпалы аурулар ауруханасына жеткізіледі. Содан кейін санитарлық қызмет ұшақта болған барлық жолаушылар тексереді. Кез келген оқ жағдайда құтқарушылар мен эпидемиологтар абдырамай дайындығын арттыру үшін жаттығу қажет. 3 жыл бұрын әуежай арнайы құрылғылармен жабдықталды. Оның көмегімен жолаушылардың дене қызуы көтерілгенін лезде анықтауға болады. Ал дене қызуының артқаны жұқпалы ауруға шалдыққандықтың алғашқы белгісі болуы мүмкін. Жалпы жыл басынан бер Қытайдан Алматыға 63 әуе рейсімен келген 7600 жолаушы мен 500-ге жуық экипаж мүшелері тексерілген. Тепловизор дейді, сол орнатылған. То есть содан жан пассажирлер өткен уақытта егер олардың жан қызуы көтерілсе, бірден соны бізден жан компьютеріміз бар, содан көрсетіледі. Жалғыз осы Қытайдан келген жаңағы жолаушыларды қарап отырған жоқпыз. Басқа да мемлекеттердің, шетел мемлекеттерінің келетін бүкіл жаңағы рейстерді қарап жатыр. Қауіпті вирус өршіп тұрған Қытайдың Ухань қаласы мен Алматының арасы 3000 шақырымнан астам болса да бейғам отыруға болмайды, дейді мамандар. Ал сақтық шаралары кәдімгі тұмаудың алдын алумен бірдей. Адам көп жиналған жерде көп аялдамай, санитарлық тазалықты ұстану керек. Бұған қоса Қытайға сапар жасаудан тартынған дұрыс. Алмас Садуақас, Гүлбану Жұмабай, Эдуард Кон, хабар 24, Алматы. Жұқпалы дерттің алдын алу шаралары Сыр өңірінде де күшейтілді. Қызылорда облысының тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті өңірде Қытай азаматтары жұмыс істейтін компаниялар мен көші-қон саласы бойынша өкілетті органдарға сақтық шараларын күшейту туралы хат жолдады. Сондай-ақ Қазақ-Қытай шекарасындағы Қорғас сауда орталығына жолаушылар тасымалдаушы жеке автобус иелерімен де тиісті ескерту шаралар жүргізілуде. Қытайдан Қызылорда қаласына тікелей рейстер жоқ, дегенмен эпидемиолог мамандар шекара және кеден қызметкерлерімен ұшақтардың экипаж құрама жолаушылар пойыздарының жол серіктерімен санитарлық ағарту жұмыстарын қолға алған.
осы Қытай еліне шығу өзінің жұмысшыларының ыңғайы кесе сапарға жібермеу, немесе келген азаматтар туралы бізге ақпарат беріп отыру. Яғни осыларды келген азаматтар дер кезінде есепке алып, медициналық бақылау жүргізу мақсатында осындай қатынас хаттар жолданды. Көліктегі басқармамызбен бірлесіп жұмыс істеп жасап, жаңағы термометриясын жүргізуді тапсырма беріп, осы әуежайларда осы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бізде департаментте өзі специальный жаңағы арнайы құралы бар, тепловизордың қашықтықта денедегі қызуын өлшеуге мүмкіндігі бар. Жамбыл облысында кабель тонағандар ұсталды. Олар Жуалы ауданындағы күн электр станциясына тиесілі құны 63 миллионға жуық теңгенің материалын ұрлап кеткен. Жедел іздестіру кезінде 4 адам күдікке ілінді. Олар Тараз қаласы мен Тұрар Рысқұлов Жамбыл аудандарының тұрғындары болып шықты. Полицейлердің айтуынша күдіктілер бұған дейін осы нысанда күзет қызметінде жұмыс істеген көрінеді. Барлық мән-жайды толықтай біліп, жоспарлы түрде әрекет еткен. Контейнердің есігін бұзып, ішіндегі 102 дана электр сымдарын қолды қылды. Ұрыларды ұстау үшін тәртіп сақшылары 2 ай бойы ізгесіпті. Құнды затты қайда және кімге сатқандарын тергеу құпиясына байланысты жарияламай отыр. Алдын ала сөз байласып, жаңағы контейнердің қай жерде орналасқандығы, ана жерде бейне бақылау камераларының орналасқандығын бәрін білген себепті түнгі уақытта орын алған қылмыс. Автокөліктерін алдын ала дайындаған, бір-бірін алдын таниды. Ағымдағы жылдың ақпан айында қылмыстық іс сотқа жолданады деп жоспарланып отыр. Ары қарай олар міндетті түрде жазасын алады. Қыс түссе қызанақ пен қиярдың қымбаттайтыны бар. Дегенмен қазіргі баға еліміздің кәсіпкерлері үшін тиімсіз дейді Қазақстан жылыжайлары қауымдастығының өкілдері. Себебі бізде қыс ұзақ, ал газ бен электр энергиясы қымбат дейді олар. Кейбір жылыжайлар, әсіресе солтүстіктегілер, өз өнімдерін көршілес Ресейге сатуды жөн көреді. Мән-жайды тілшіміз Ұлан Нарынбек анықтап көрді. Бұл Алматыдағы ірі базардың бірі. Қызанақтың құны 600 теңгеден басталады, ал қиярдың бағасы 700 және 1500 теңгенің аралығында. Қала тұрғындарына жақсы таныс ірі сауда желісіндегі бағада осының төңірегінде. Қымбат болса да қонақ шақырғанда немесе сағынып жегіміз келгенде аздап алып тұрамыз дейді алматылықтар. Анда сында аламыз. Бағалар енді кішкене көтерілді. Қымбаттап кеткен. Енді өзіміздің Қазақстан өнімдерінде қалаймыз қарғашында. Енді агурцы помидорлардың қымбат 1100, помидорлар кейде 800 мың теңге болады. Саудагерлер біз көп үстемақы қоспаймыз дейді. Өйткені базарда болсын, қаланың ішінде болсын, көгөніс сататын орындар көп, яғни бәсеке жоғары. Мен 100 теңге қосам, басқалары 50 теңге, 750-ге қояды, мен 800-ге қоям, а мен тұра берем кешке дейін бітіп, сосын 750-лер олар сата береді, сата береді, сата береді. Ну, біз 50 теңге тойға қоямыз. А базардың бәрі сондай баға ұстайды. Қапшағай қаласының маңында орналасқан мына жылыжай 2013 жылы ашылған. Жылына 8000 тонна өнім жинайды. Баға алынған өнімнің көлеміне және қыстағы күн райына байланысты. Қыс қатты болса, газ бен электр энергиясы көп пайдаланылады. Ол тауардың өзіндік құнына әсер етеді. Газ пайдаланамыз. Ал энергияны 4 миллион киловатттан артық қолданатын уақыттар болады. Қазаннан бастап сәуірге дейін жасанды күн сәулесін беретін шамдарды көп қосамыз. Қызанақ пен қиярдың өзіндік құнының 50%-ден астамы энергияға жұмсалады. Сәуірден бастап күн жылынады. Сол себепті өнім бағасы да арзандайды. Үлкен сауда желілері жылыжайдан тікелей сатып алады. Ал базарда сауда жасайтындар мен шағын дүкендегілер болса, 5 қорап үшін қапшағайға бару тиімсіз дейді. Олар көтерме саудамен айналысатын делдалдардың көмегіне жүгінеді. Жылыжайда күніне 20 тоннадан 40 тоннаға дейін дайын өнім жиналады. Бірақ бұл жиналған өнімнің барлығын өздері тікелей сауда орындарына шығарып сата алмайды. Өйткені ол үшін қаншама жұмысшы жалдауға тура келеді. Заманауи жылыжайлар елімізде 2009 жылдан бері жұмыс істей бастады. Бүгінгі таңда олардың көлемі 287 гектарға жетті. Бұл ішкі сұраныстың 65% ғана қамтамасыз етеді. Қалғанын көршілес Қырғызстан, Өзбекстан мен Қытайдан аламыз. Шығынды жабудан бөлек табыс болу үшін біраз өнімді Ресейге сатамыз дейді жылыжайлар қауымдастығы. Алтай өңірі, мынау Челябинск, Новосибирск деген қалалар көбінесе бізден алып кетіп жатыр. Сондықтан олар әлдеқайда ұтымды баға беріп отыр бізге. Сондықтан кейбір солтүстікте орналасқан жылыжайларымыз сол Ресейге жұмыс істеп жатыр. Оны жасыратын ештеңе жоқ. Қияр мен қызанақтың бағасы арзан әрі ішке қажеттілікті 100% қамтамасыз ету үшін өнім көлемін арттыру керек дейді Қанат Қошман. Ал ол үшін тағы аумағы 300 гектар заманауи жылыжай салу қажет. Ұлан Нарынбек, Валентин Лабанов, Хабар 24, Алматыдан.
Евразиялық экономикалық одақ елдерінен келген автомобильдер бір ай ішінде уақытша тіркеуге алынады. Ал келер жылдың көктеміне дейін олар тіркеу алымымен мемлекеттік баж салығын төлеп, тұрақты тіркеуге тұрып, не болмаса шекарадан шығу тиіс. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысында шетел көліктеріне қатысты қалыптасқан жағдайды шешу жолдарын ұсынды. Қазіргі кезде елімізде еш жерде тіркелмеген көліктер көбейіп, жол қауіпсіздігін қамтамасыз етуде қиындық туғызып отырғаны жасырын емес. Мәселен, Ресейдің 5-1-дей өңірімен шектесетін Батыс Қазақстан облысында соңғы 2 жылда 42 мың көлік кірген. Оның 1500-ы Армениядан, 38-і Қырғызстаннан енсе, қалғаны Ресейден келіпті. Күні бүгін соның қаншасы өзге өңірлерге асқанын, қаншасы облыс аумағында екенін ешкім айта алмайды. Өткен жылы кірме көліктердің қатысуымен 1335 жол апаты болса, соның 147-сінде кінәлі көлік жүргізушісі оқиға орнынан қашып кеткен. Бізде де бір қиындық туғызып тұрғаны, бұл дейтін автокөліктер бізде де тіркеуде жоқ та. Кетіп қалған кезде, егер де жол көлік оқиғасы болғаннан кейін, біз оларды таба алмаймыз. Қай жерде екен, кім оны жүргізіп жүрген жүргізушілерін таба алмаймыз, сол бізге қиындық туғызып отыр. Егер де біздер оларды қазір тіркеуге алатын болсақ, ол кезде біздер уже автокөліктердің бәрі өзіміздің базамызда болады, біз бәрін көріп отырамыз. Адамдардың бәрі қуана тіркейді деп ойлаймын, бірақ дәл қазір енді жаңағы тіркеу талаптары көп көлікке келмейді, себебі баж салықтары өте жоғары. Қайтадан сол көліктің құнын үстіне төлеу керек болады. Бұл екінің бірінің қалтасы көтермейді, сондықтан тіркеу талаптарын жеңілдетсе, салықтың көлемін түсірсе, барлық адам қуана көліктерін тіркейді. Үкіметтің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев елімізде кәсіби білікті мұғалімдердің жетіспеушілігін және бұл мамандыққа дені үлгерімі нашар оқушылардың келетінін атап өтті. Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің бірінші проректоры Мақтығали Бектемісов те мұндай мәселенің бар екенін жасырмайды. Сондықтан аталған оқу орны өткен жылдан бастап мектепті алтын белгіге және озат бітірген оқушыларға көптеген жеңілдіктер қарастырып, жаңа бағдарламаларды қолға алғанын айтады. Әсіресе қазіргі таңда мектептерге жетіспейтін пән мұғалімдеріне баса назар аударылып отыр. Бұл жетіспеушілік тек қана ауыл жерде емес, қала жерде де бар. Бұл мәселе, мысалы, физика пәнінің мұғалімі, математика пәнінің мұғалімі, және орыс тілі, бастауыш дегендер мұғалімдер жетіспеушілік қалада да жоғары. Ауыл жердің проблемасы ол жерде жаңағы мұғалімдердің санының аздығына байланысты, және көп адам келіп кете алмайды деген. Қалада жаңағы ағын бар. Қандай дағын бар, содан кішкен көрінбеген болмаса, негізінен проблема бар. Талдықорғанда өткен еріктілік жан қалау атты форумда белсенді жастардың атқарған қайырымдылық шаралары кеңінен таныстырылды. Бүгінгі күнге дейін олар 10 бағыт бойынша жұмыс істеп келген. Нақтырақ айтсақ, жетімдер үйіндегі балаларға ағылшын, қазақ, орыс тілдерінен тегін сабақ берді. Мүмкіндігі шектеулі жандарға қолғабыс етіп, табиғатты қорғау бастамаларына да белсене қатысқан еді. Сонымен қатар татулық пен бірлікті насихаттады. Полицейлермен бірлесе қоғамдық тәртіпті сақтауға өз үлестерін қосты. Басқосуда ізгілікті іске атсалысам деушілер еріктілер ұйымының мүшелігіне өтті. Бір жағынан өз еліміздің білімімізді шыңдасақ, екінші жағынан балаларға өз білгендерімізді үйретпекші болып, осы мақсатта сол жерде сабақ береміз. Бүгінгі күні 12 волонтерлық топ құрылды, 200-ден астам бала жұмыс жасап жатыр. Оның 80-і білім және ғылым министрлігінен тиісті түрде өзінің жұмысы үшін ақысын алды. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа қосылу болсын.